Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіз. Сіздерге бүгін көзің көруін жақсартатын тағамдар туралы айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап лайк басуды ұмытпаңыз. Адамның ең басты байлығы денсаулығы екені бәрімізге жақсы білеміз. Денсау адам табиғаттың ең қымбат жемісі. Осы орайда біз сіздерге маңызды мүшелеріміздің бірі көз туралы айтқымыз келеді. Көз адамның айналадағы нәрселер көруіне мүмкіндік беретін энергиясы. Көру мүшесі арқылы біз қоршаған әлемді танимыз. Ең бірінші ол темекіден бас тартып, компьютердің алдында ұзақ уақыт отырмаудың өзі көзімізді көптеген аурудан сақтап қалады. Және күн көзіне қарсы кетін көзілдірігімізді міндетті тексертіп алуымыз керек, өйткені оның да кері әсері көп. Ал ең бастысы дұрыс тамақтануымыз қажет. Көз күтіміне пайдалы тамақтарды айтатын болам, видеоны қараңыз. Ең бірінші жұмыртқаның сары уызы. Жұмыртқаның емдік тағамдар қатарына жатады. Ал оның құнды бөлігінің бірі сары уызы. Оны ең зиянды өнімдердің бірі дейтіндер де бар, бірақ дәрігер Пол Дагерти өт тұжырымдама теріске шығарды. Жұмыртқаның сары уызы лютеиннің қайнар көзі. Бұл оксиданттар бос радикалдармен күреседі. Көбіне бұл ауруға жас 65-тен асқан адамдар душар болады. Оларға жұмыртқаның сары уызын шикі күйінде жеген дұрыс. Қандай тағам жасасақ та өсімдіктерді қосуды ұмытпайық. Олардың құрамында лютеин өте көп, сондықтан көз ауруларын алдын алады. Көз ауруларын алдын алады. Келесі ол балық. Ласос, курумбрия, тонес, атюс сынды балықтардың дәмі де тәтті пайдасы. Олардың құрамында майлы қышқылдар өте көп. Ал қышқылдар біздің көру клеткамызды жақсартады. Келесі цитрусты жемістер. Цитрусты жемшіжектер біздің көзімізге пайдалы деп есептейді. Өткен олардың құрамында дәрумендердің барлық түрі кездеседі. А дәрумені көздің көруін нашарлауынан, оның сәуле сіндіру күшінен, ақауларынан қорғайды. С дәрумені көз ішіндегі қысымның көтерілуіне жол бермейді. Е дәрумені катактараға қарсы күреседі. Себебі катактара көзінің кезінде сәуленің көз бұрышына өтуін қиындайды, көздің көруі нашарлайды. Сондықтан цитрусты жемшіжектердің көз ауруларына қарсы көмегі мол. Келесі бізге пайдалы тамақтың бірі ол сәбіз. Жалпы адам денсаулығына пайдалы көкөніс. Ол көздің көруін жақсартады, өйткені құрамда лютеин мен бета-каротин бар. Ал бета-каротиннің құрамындағы дәрумендер көзге мол әсерін тигізеді. Ең соңғы жеміс бұл миндаль. Миндаль басқа да жаңғақтар секілді дәрумендерге өте бай. Жоғарыда айтқандай, дәрумендер катактарадан құтқарады. Күнделікті миндаль жеп тұрсаңыз, е дәруменнен құнарланасыз. Денсаулығымызды өзіміздің қолымызда екенін ұмытпайық, достар. Сізге видео ұнаған болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Өз ойыңызды жаза кетіңіз. Сіз бұл тағамдардың қайсысын пайдаланасыз күнделікті өмірде?